Ал асар баспана дегеніміз не? Асар баспана денсаулықты жақсартуға, қаржылай сауатты болуға, болашақты жоспарлай алуға, жаңа менді қалыптастыруға бағытталған бір арман, бір мүддені мақсат еткен адамдардың бірлестігі. Асар баспана әр қазағым бай болсын деп ұрандатқан Туғанбаев Нұрбол Маратұлының бастауымен 2023 жылдың 10 қаңтарында құрылған жетістікке жетелер жоба. Жобаның мақсаты халқымыздың асар салтын негізге ала отыра, халықты рухани ғана емес, материалды түрде де байыту. Әр қазақтың астында мінер көлігі, басында ыстық ұя баспанасы болып, төрт көзі түгел болғанын неге қаламасқа? Қазіргі таңда асар баспана қанатын кеңге жаюда. Еліміздің барлық өңірінде 33 нүктесі жұмыс істеуде. Алматы қаласында 4 орталық қарқынды дамуда. Ең тез нәтиже беретін инвестиция асардың жобалары. Алтын сандық, жаңа мен, авто бағдарламасы, баспана бағдарламасы, балдық жүйе. Бір жастан асып, тәй-тәй басып келе жатқан бұл жобаның халыққа ұсынары мол. Ауыз толтырып айтарлық үлкен пайдалы дүниелер жүзеге асып, көз қуантарлық нәтижелер беруде. Асар баспана қазіргі таңда қандай бағыттарда бой көрсетуде? Ең басты байлық, денсаулық. Кооператив 1001 ауруға ем болар тек қана биологиялық белсенді қоспаларды өндіреді. Ерекше атап өтетіндердің бірі кардицепс, Үндістаннан арнайы алдыратын қара зере, адам ағзасын тыныштандыратын жүрек шайы, мұхиттардан жеткізілетін балық майлары. Денсаулық жоқ жерде дәулеттің де қайыры жоқ. Ақпан айында асаршыларға қызмет көрсетуге арналған массажбен емдеу орталығы ашылды. Қытайдан арнайы мамандар шақыртып, нүктелі массажды асарлықтарға үйрету қолға алынды. Алматы мен Семей қалаларында өнер мектебі бой көтерді. Асар баспана асаршыларды шығармашылық тұрғыда дамытып, бойында жасырынған дарынын ғажап өсіруге кірісті. Өнер мектебінде домбыра, фортепианода ойнауды үйреніп, вокалдан музыкалық сауаттылығын арттырғысы келетін кез келген асаршыға тегін оқу мүмкіндігі тағайындалған. Тігін цехы іске қосылды. Кооператив еліміздің жеңіл өнеркәсіп саласына үлес қосуда. Асар баспана логотипімен төсек жаймалар шыға бастады. Асар баспана өз өнімдерін дамытуды мақсат етуде. Асаршылар қатары жас буынмен толысуда. Асар жастары еліміздің кино индустриясына үлес қосуды бастап кетті. Жуырда үлкен экрандардан тамашалай аласыздар. Тәлім тәрбиесі, үлгі өнегесі, мән мағынасы терең туындыны жіберіп алмаңыздар. Ғасырлар көші ілгері озса да ұмытылмайтын ұлттық кодымыз, салт дәстүріміз, ұлттық санамыз. Әр қазақтың өміріне сәуле шашар, жаңа леп берер асар баспана көркейе берсін. Тірі болсам қазаққа қызмет етпей қоймайым деген алаш қайраткері Әлихан Бөкейханның сөзі әр қазаққа ұран іспетті. Асар баспана, жарқын болашақ.